Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің мамандары Балқаш аймағында геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуде. Кеншілердің киелі мекені Қарағандыда дәстүрге айналған кеншілер күні мерекесі тойланды. Шахарымызда кезекті мәрте еңбек жәрменкесі ұйымдастырылды. Орталық өңірде Қаныш Сәтбаев бастаған геологтардың тапқан кен орындары жетерлік. Дегенмен қазіргі таңда ол қазынаны шикізатқа телмірген билікпен шетелдік инвесторлар таусуға таяды. Сондықтан геологтар жаңа кен орындарын іздестіріп жатыр. Геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің мамандары Балқаш аймағында геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуде. Қарағанды өңірінде алтын, мыс, қорғасын, мырыш, көмір кен орындары бар. Бүгінде шетелдік геологиялық компаниялар тиісті орындарға геофизикалық жұмыстар жүргізген. Енді кеңес одағы кезіндегі бұрғыланған ұңғымаларға қайта барлау шаралары атқарылуда. Біздің далалық лагерге келіп отырған Эйоптентінің компанияның бүкіл дүние жүзіне белгілі, өзінің жаңа капиталдық көлемі бойынша үшінші орында тұрған, біздің Қазақстанға келіп, Қарағанды облысында Балқаш шаршаған. Алмағында өстін 13 жылы бөлімшіміз бастағын болатын. Қарағандыда бүгінде шорында барлау шаралары белгіленген. Ондағы шетелдік компаниялар ұлттық қазгеология акционерлік қоғаммен бірлесе іс жүргізеді. Биыл Қарағандыда геохимиялық зертхана құрылысы басталып, келесі жылы іске қосылмақ. Бұл зертхана дүниежүзілік геохимиялық АЛС кәсіпорнының технологиясымен салынады. Бұған дейін отандық геологиялық барлау мекемелері көрші елдердің зертханаларына жүгінуге мәжбүр болған. Қазақстанда лабораториялар бар, бірақ олар дүниежүзілік сертификатталмаған лабораториялар. Яғни, біздің қазір киіп атқан бүкіл инвесторлардың бәрі сол лабораторияға тапсырылады. Яғни, оның шыққан шешімін дүниежүзілік қаржы институттарына көрсетуге болады. Австриялық Рио Тинто компаниясы 2013 жылдан бері елімізде жұмыс жасап, Балқаш Саржыған және Қорғантаста жерасты кен орындарын зерттеп жатыр. Жобалауынша екі кен орнында миллиард тонна көлемінде мыс қоры бар. Рио Тинто компаниясы әлемнің 35 елінде жұмыс жасап жатыр. Сондай ақ бұл компания жергілікті мамандарды да дайындап оқытуда. Біз жұмысты бастағанда біраз қиындықтар кездесті. Жергілікті елді мекендерде халықпен түсінісу қиын болды. Кейбір заңдылықтарға сәйкес келмейтін мәселелер де кездесті. Қазір Тау-кен кодексін қабылдауын күтіп отырмыз. Бүгінде бар мәселені шешіп, осы елдің жастарында оқытып жатырмыз. Болашақта еліміздің геологиялық барлау мамандары дайындалып, күрделі зерттеу жұмыстарын қазақстандық компаниялар өздері жүргізуі тиіс. Ол үшін ұлттық компаниялардың қызмет сапасын арттыру керек дейді геологтар. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілердің киелі мекені Қарағандыда дәстүрге айналған кеншілер күні мерекесі тойланды. Аталмыш мереке қарсаңында сала қызметкерлері құрметке бөленді. Облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров қатысқан салтанатты жиында бірқатар кенші құрметті грамоталармен, алғыс хаттармен және төс белгілермен марапатталды. Кеншілер күні қаламыздың кеншілер мәдениет сарайында концерттік бағдарламамен басталды. Залға өз өмірінің ең қауіпті, бірақ маңызды мамандықтың біріне арнаған адамдар жиналды. Облыс әкімінің орынбасары Алмаз Айдаров өз құттықтауын жеткізді. Оның айтуынша, биылғы жылы ірі мөлшердегі қаражат жұмысшылардың қолайлы еңбек жағдайларын жасауға және кеншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жұмсалатын болады. Ең алдымен атқарып жатқан жұмыстарыңыз үшін алғысымды білдіргім келеді. Осы жылы біз ArcelorMittal компаниясының басшылығымен келісім шартқа қол қойған болатынбыз. Онда аталмыш кәсіпорын алдағы 3 жыл бойы 305 миллиард теңге инвестициялайтын болады. Бұл дегеніміз тау-кен металлургия саласын дамыту, сондай ақ жұмысшылардың еңбек жағдайын жақсарту мен қауіпсіздіктерін қамтамасыз етуге бағытталған.
Салтанатты шара барысында Алмаз Айдаров үздік сала қызметкерлерін марапаттады. Қарағанды облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хатына 6 адам ие болды. Олардың қатарында тау-кен шеберлері, өндірістік қызметтің диспетчерлері, кеншілер және жер учаскелерін механиктері бар. Күн сайын қауіп-қатермен бетпе-бет келіп, өз еңбегімен біздерге жылу мен жарық сыйлап келе жатқан қажырлы жандардың қайратына, еңбегіне берілген баға кеншілерге көрсетілген шынайы құрмет екені анық. Бірінші дәрежелі Бек даңқы белгісін егері Олег Проскурнин де бұнымен толықтай келіседі. Костенко атындағы шахтыда ұнғушы болып 28 жыл еңбек еткен. Ардагер отбасында лайықты әрі қауіпті мамандықты егерген жалғыз жан емес көрінеді. Пик моей карьеры, как бы... Бұл менің мансабымның шыңы, еңбегімнің ақталған деп білемін. Әкемде ағамда кеншілер болған, ол кісілердің де марапаттар көп. Мен өте бақыттымын және осы сыйлыққа лайықтымын деп ойлаймын. Кеншілер мерекесіне арналған салтанатты жиын ән мен жырдан шашу шашылған дүбірлі думанға ұласты. Онда халықаралық және республикалық жарыстардың лауреаттары, Тәтімбет атындағы халық аспаптар оркестрі мен би ансамбльдері өз өнерлерін паш етті. Сондай Қазақстан эстрадасының жұлдызы Әли Оқапов та әннен шашу шашты. Сіздер үшін қалуыңыздар, көп рахмет. Жыл сайын аталып өтетін кеншілер мерекесі мен оларға деген құрмет ешқашан өз құнын жоғалтпақ емес. Бұл күні кәсіби мереке қарсаңда 20-дан астам адам түрлі марапаттарға ие болды. Ажырқы Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер күніне орайластырылған тағы бір мерекелік шара жаңа Майқұдық мәдениет сарайында ұйымдастырылды. Қарағандылық тұрғындар үшін дарынды орындаушылар мен би топтары өнер көрсетті. Бірінші қатарға тізілген ардагер кеншілер де мерекелік бағдарламаға куә болды. Жұманғали Қонқақов өзінің кәсіби мерекесінде концертті тамашалауға емес, сахнада өнер көрсетуді қалады. Ардагер кенші халық хорында 5 жылдан астам уақыт өнер көрсетуде. Арнайы музыкалық білімі де бар көрінеді. Ардагер Костенко атындағы шахтыда еңбек етіп жүрген кезінде 3-ші дәрежелі еңбек даңқы белгісімен марапатталған. Сондай-ақ әкесі мен ағасының ізін жалғастырып, қиын әрі қауіпті мамандықты таңдаған екен. Мой отец работал в шахте. Менің әкем кенші болып жұмыс істеген, ағам да өмір бойы кенші болды. Мен де екеуінің ізін жалғастырып осы мамандықты таңдадым. Қарағанды сол кездері, яғни Кеңес одағының ең дамыған отын қоймаларының бірі болды. Сол себептен де адамдар да сонда жұмыс жасауға ұмтылды. Менің де барғым келді. Мерекелік шараның сәнін өздерінің жарқын нөмірлері мен балалар шығармашылығы жұмы кіргізді. Жиналған қауым сүйікті әндері мен көркем билерді тамашалады. Жер астында кен қазып, аталмыш салада еңбегі сіңген ардагерлер шараның құрметті қонақтары болды. Өңірде кеншілер күні басты кәсіби мереке болып саналады. Биыл бұл дата 71-ші рет аталып отыр. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер күні аясында жаппай мерекелік шаралар орталық демалыс және мәдениет саябағында жалғасты. Саябақта «Біз қарағандылықпыз» атты фестиваль ұйымдастырылды. Думанды мейрамда қызықты бағдарламалар көпшіліктің көңілінен шықты. Жыл сайын тамыз айының соңғы жексенбісінде қарағандылықтар кеншілер мерекесін тойлайды. Биыл мереке аясында кеншілер қаласының тұрғындары «Біз қарағандылықтарымыз» фестивалін көріп, өнерпаздардың түрлі өнеріне куә болды. Қарағандылықтарды қала әкімі мерекесімен құттықтады. Вы обеспечиваете топливом население. Кеншілер, сіздер қала халқының отынмен, зауыт, фабрикалармен, тұрғын үйлерді жылумен қамтып отырсыздар. Көмір біздің әрқайсымыздың үйімізге жылылыға келеді. Жердің астында тек ер мінезді азаматтар жұмыс істейді, алуан қиындықтарға шыдайды. Сіздер Қарағандының өркендеуіне зор үлес қосып келесіздер. Сіздерді төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Мерекелік бағдарлама «Жомарт жүрек» байқауының жеңімпаздарын марапаттаумен жалғасты. Онда 5 аталым бойынша жағдай төмен адамдарға, азаматтық бастамаларға және әлеуметтік жобаларға қолдау білдірген жандар құрметке ие болды. Олардың арасында жалпы қазақстандық Кикушинкай каратэ ұйымы Қарағанды филиалының директоры Тимур Райымбеков те бар. Меценат байқаудың кубогымен және дипломға ие болып, марапатты қала басшысы өзі тапсырды. Это, конечно же, признание нашего народа.
Әрине еңбегіңді бағалап жатса, қалаға, халыққа жасаған шағын ісіңді құрметтесе бізге қуанышты. Біз Язев көшесінде балалар спорт алаңын және жасанды футбол алаңын салдық. Біз және әр ауладағы балалар спортпен айналысу үшін қалада каратэ спорт клубтары мен залдарын жасақтап ұйымдастырып жатырмыз. Одан кейін мерекелік бағдарлама әнім саған Қарағанды байқау ұйымдастырылды. Байқауда 10 автордың әні орындалды. Шарипа Батырбекованың жазған әні әнім саған Қарағанды байқауына жолдам алған. Әннің сөзін Шәкен Рахымбекұлы жазған. Шарипа апай бүгінде зейнетте. Жоқ, мен осы қазақ осы 7-8 әнім бар. Соның екеуі Қарағандының 75 жылдығына бұл біздің Қарағанды деген әнім шыққан. Енді Астананың 20 жылдығына Ару Астана әні. Қалған әндер махаббат жайлы. Орталық саябақта жексенбі күнгі мейрамда кешкілік Қарағандының жастық шақтағы жылдары атпен ретро-концерт болды. Қала тұрғындары жаппай ескі әндерді қосылып айтып, жастық шағын еске алды. Көпшілік ерте кездегі әндерді айтып, ерекше әсерге бөленді. Қала тұрғындарын алаңнан тіпті жаңбырда ықтыра алмады. Кеншілер мейрамы қас қарайғанша жалғасты. Думанды кеш от шашумен аяқталды. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының аймақтық форумында партиялық мәселелер талқыланды. Шараға аймағымыздағы және өзге өңірлердің филиал басшылары мен орынбасарлары қатысты. Жиынға Алматы, Астана, Қостанай, Қарағанды облыстарынан 2000 адам жиналды. Бұл форум Қарағандыда алғаш рет өткізіліп отыр. Жиынды өткізуде 4 секция белгіленген. Бірінші секцияда бастауыш партия ұйымының тұжырымдамасын жандандыру мәселелері талқыланды. Одан кейін қатысушылар цифрлы партия жобасымен танысты. Бұл жобада партияның жұмыстарын жүргізуде қағазбастылықты азайту және мүшелерін бір базаға енгізу шаралары қарастырылды. Ақпараттық партия, сандық партия. Бұл деген біздің ақпаратымыздың әлеуметтік желілер арқылы қағазбастылықтан бізді босатып, кәдімгі цифрлы Қазақстанға өзінің үлесін қоса отырып, бір жанданатын бір бағытын көрсетіп отыр. Бұрын біз барлық нәрсені құжаттап, қаттап, оны жіберіп, почта арқылы жұмыс жасасақ, қазір біз барлығын нағыз бір цифрлы Қазақстанның нағыз өркендеуіне үлесімізді қосып жатырмыз. Бүгінде партияның 22 жобасы сәтті орындалуда. Ондағы ең басты жобалар шағын және орта бизнесті дамыту, мемлекеттік жастар саясат және рухани жаңғыру бағдарламасын жүргізу. Нұр Отан партиясының хатшысы Тамара Дүйсенованың айтуынша, жаңа жобалар бір рет өткізілетін акция немесе кеңселік мерекелер емес. Ол партия мүшелерінің қазақ елін өркендету жолындағы жасаған қыруар еңбегі. Секцияларда қозғалған басты тақырып адами құндылықтарды дамыту және партиялық қосымша кадрларды дайындау. Бастауыш партия ұйымының жұмысын жандандырудағы негізгі принцип жүйелілік, кешенді жұмыс жүргізу және ашықтық. Партиялық кадрлық резервке қабылдану үшін әрбір белсенді құжат тапсыру қажет. Онда комиссия мүшелері әңгімелеседі және ол маман арнайы оқытылады. Ішінен қосымша кадрлар таңдап алынады. Әрбір бастауыш партия ұйымының әрбір партия мүшесі өзі сол партиялық кадр резервке ену арқылы ертеңгі күні жоғары лауазымдық немесе жауапкершілікті үлкен қызметтерге көтерілуге және қызмет атқаруға елге пайдалы жұмыс атқаруға толық мүмкіндігі бар. Сондай ақ форумға қатысушылар тренингте шешендік өнер және саяси қарым-қатынас жасау сияқты танымдық қызметтік шараларды үйренді. Келесі осындай форумды Павлодар, Ақтөбе қалаларында ұйымдастыру жоспарлануда. Қазіргі таңда елімізде 6000 бастауыш партия ұйымы бар. Ол ұйымдарда 1 миллионнан астам партия мүшелері тіркелген. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахармызда кезекті мәрте еңбек жәрменкесі ұйымдастырылды. Бүгінгі күні Қарағанды еңбек нарығында 2500 бос жұмыс орны бар. Дәстүрлі шараға 60 түрлі мекеме өкілдермен білім беру ұйымдар қатысты. Жәрменке нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлік дамыту бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Бұл жолғы еңбек жәрменкесі Қазбек би мен Октябрь аудандарының прокуратурасымен бірлесіп өткізілді. Олардың басты міндеті алимент төлеушілерді жұмысқа орналастыруға көмектесу. Екі қолға бір күрек табыла қоймайтындар қатарында бұрынғы сотталғандар мен есепте тұрғандар да жатады. Солардың бірі Андрей Девятайкин. С начала марта этого года. Мен наурыз айынан бері есепте тұрмын. Содан бері жұмысқа орналаса алмай жүрмін. Бүгін сәті түсіп еңбек жәрменкесіне келдім. Ендігі мақсатым тұрақты жұмыс табу. Ал болашақта дәнекерлеуші мамандығын оқығым келеді. Сондай-ақ Қарағанды қаласының Қазбек би аудандық пробация бөлімінде жұмыспен қамту орталығымен бірлесіп қызмет атқаруда. Ағымдағы жылдың басынан бастап осы мекеменің есебінде тұрған 50 азамат жұмысқа орналасқан. Жалпы бүгінде Қазбек би ауданы бойынша пробация бөлімінде 492 адам тіркелген. Қоғамға кіріп жұмыс деп қылмыс жасамауын әрекетін жасаудамыз осы уақытта. Және де осы Қазбек би прокуратура қызметі және де центр занятых қызметкерлерін арқасында осындай сотталғандарға үлкен-үлкен шаралар өткізудеміз. Сотталғандар келіп, өздеріне жұмыс таңдап, қарап, егер де мамандықтары болмаса да, үш айлық оқуларын оқып, әрі қарай сотталғандар осыны жұмыс істеуіне әрекет жасап отырмыз. Сан түрлі мамандықтан өз қызметін табуды көздеп келген қарағандылықтардың қарасы көп болды. Биыл қала бойынша әртүрлі салада 2500 бос орын ұсынылған. Аталмыш шара қоғамдық жұмыс орындарын, жастар практикасын, кәсіптік білім беру мәселелерін шешуге бағытталған. Бүгін пробацияның қызметкерлері келіп, бұрын сотталған азаматтар енді сотталды деп оларды былай ысырып қоюға болмайды. Оларда семьясы бар. Және алимент төлемей жүрген азаматтардың сол жұмысқа тұрғызу жөнінде жаңа прокуратураның қызметкерлері келіп жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі ең қажетті жұмыс мамандықтар қазір инженерлер, мысалға мұғалім мамандықтары керек болып жатыр, жаңа врачтар керек болып жатыр. Мысалға водительдер, например, автобус водительдері, жүргізушілер керек болып жатыр. Зарплаталары 100-150 мың теңгеден кем емес. Жалпы еңбек етемін деген жанға жәрменкеде мол мүмкіндік берілді. Шара аясында келушілер жастар практикасы, әлеуметтік және қоғамдық жұмыс бағыттары бойынша мамандардан кеңес алды. Жыл басынан бері аталмыш жәрменке үшінші рет өткізілуде. Ажырқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан құрамасының қоржыны тағы бір Азиада ойындарының медалімен толықты. Азиада 2018 спорт бәсекесінде қарағандылық Ерлан Ысқақов қола медальға қол жеткізді. Ел намысын арқалаған палуан қола медаль үшін күресте ирандық спортшы Әли Акбар Хайдариді дізе бүктірді. Бүгінде ел абыройын Жакарта төрінде асқақтатып келген батырылды жақындармен достары және де бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері әуежайдан күтіп алды. Спортшыны әуежайдан күтіп алуға келгендердің қарасы қалың болды. Атап өту керек, Ерлан Искаков грек-рим күресімен айналысып келе жатқанына 16 жыл болған екен. Осы уақыт аралығында ол біраз белестерді бағындырып үлгерген көрінеді. Мәселен, Ерлан 2013 жылы Азиада ойындарында күміс жүлдегер атанса, 2014 жылы Азиада спорт бәсекесінде чемпион атанған көрінеді. Сонымен қатар жерлесіміз көптеген додаларда бірнеше дүркін чемпион болған. Бұл жолғы байрақты бәсекеде қарағандылық спортшының жеңіске жетуіне төрешілер кедергі жасаған екен. Ерланның айтуынша төрешілер әділ төрелік жасамаған. Сондай-ақ спортшы бізге берген сұхбатында өзінің алдағы жоспарларын айтып өтті. Енді бізді осы әлем чемпионатынан босатып отыр. Өткені биыл келесі жылдан бастап олимпиада ойындарына лицензия ойнатылады. Сол келесі жылдан бастап біз мақсатымыз сол олимпиада ойындарына лицензия алып отырып, сол олимпиада ойындарына қатысып жүлде алуға. Ерлан Искаков бұл байрақты бәсекеде үш белдесу өткізген көрінеді.
Еске сала кетер болсақ, жазғы Азиада ойындары 10 тамызда Джакартада басталып, 2 қыркүйекке дейін жалғасады. Қазіргі уақытта Қазақстан ұлттық құрамасында 6 алтын, 8 күміс, 28 қола медаль бар. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.